8 жылушының өмірін ғиған санавиациялық тұғышақтың құлау себебі 9 жыл дегенде анықталды. Жазасын өтеушілер темір тұрда ереуіл жасап 30 адам ажал құшты. Еліміздегі валюта саудасы енді ұлттық банктің бақылауында болады. Армысыздар, тікелей эфирде жаңалықтар, студияда Рустам Байдәулет. Шығыс Қазақстанда 9 жыл бұрынғы Ми-8 тікұшағының құлау себебі анықталды. Тергеп тексеру нәтижесінде апаттың орын алуына бірнеше фактор әсер еткен. Сол күні аяғасты жел көтеріліп, тікұшақтың ұшу бағыты өзгертілген. Экипаж басшысы заңды талаптарға сай дауыстық белгі бермеген. Ал мұның бәріне жолаушының кедергі келтіргендігі анықталып отыр. Соның салдарынан ұшқыш тікұшақты басқара алмай қалған. Оқиға кезінде 8 адам көз жұмды. Негіз әуе кемесі 17 жасар науқасты Өскеменнен Мақаншыға апарып, артынша Қарабұтадан Көктерек ауылына жеткізу керек болған екен. Алайда бірнеше уақыттан кейін тікұшақ байланысқа шықпай қалыпты. Әуе кемесінің қалдығы 12 наурыз күні Қаратал мен Көктерек ауылының маңында болған. Тажикстан түрмесіндегі жанжалдан 30-дан астам жазасын өтеуші қаза тапты. Еске салайын, өткен түні Душанбеден 25 шақырым жердегі орналасқан Бағдат қаласындағы қатаң режимдегі түрмеде сотталғандар бүлік шығарған еді. Тажикстан әділет министрлігінің мәліметінше пышақ пен өткір заттар ұстаған 30-ға тарта сотталған азамат түрменің 3 күзетшісін кепілде ұстап, артынша оларды өлтіріп, өздерін босатуды талап еткен. Министрлік бүлікті Даиш террористік ұйымына қатысы барлар шығарғанын айтады. Осыдан кейін түзеу мекемесінің басшылығы қатаң шара қабылдап, абақтыны күшпен бақылауға көшкен. Париждегі Шарль де Голль әуежайында баспанасыз жүрген жүздеген адам жиналып, наразылық шарасын өткізуде. Қара күртеше атанып кеткен заңсыз иммигранттар тобы осылайша елден депортациялануға қарсы шығуда. Салдарынан әуежайдың екінші терминалы жұмыс істемей тұр. Митингті ұйымдастырушылар франциялық Тур Ла Шапель, ұйымын наразылық білдірушілердің талаптары арасында Air France-тың бас директоры және премьер-министр Эдуард Филиппен жүздесу бар. Сондай-ақ олар әуежай директорларына елден қуылуға билікке көмектесіп жатыр деген айып тағуда. Ал елордада кезекті рет автобустың қатысуымен жол апаты тіркелді. Бұл жолы техника жүк көлігімен соқтығысқан. Салдарынан 11 адам зардап шекті. Барлығы медициналық мекемелерге жедел жеткізіліп, тексерістен соң екеуі ауруханаға жатқызылды. Нұр-Сұлтан қалалық полиция департаментінің баспасөз хатшысы София Қылышбекованың сөзінше, төтенше оқиға кеше кешке орын алған. Жол апаты фактісі бойынша сотқа дейінгі тергеу амалдары басталды. Қажетті сараптамалар тағайындалған. Сондай-ақ бұл күні тағы бір жаға ұстатарлық жағдай тіркелді. Абылайхан даңғылы бойында Nissan X-Trail маркалы көлігі Lifan X50 автомашина соқтығысқан. Салдарынан Lifan X50 көлігі жолдан өтіп бара жатқан адамдарды басып өткен. Оқиға орнында бір адам көз жұмып, тағы төртеуі дене жарақаттарын алды. Сотқа дейінгі тергеу басталып, тиісті сараптамалар тағайындалды. Ал Мысырда туристер мінген автобус жарылды. Оқыс оқиға Каирдегі үлкен музей маңында болған. Жарылғыш зат автобус музейдің қоршауы жанынан өтіп бара жатқанда іске қосылған. Көлікте отырған 28 жолаушының кем дегенде 17-сі жарақат алды. Дені шетелдік туристер. Оқыс оқиғаға қатысты еліміздің сыртқы істер министрлігі Телеграм каналында мәлімдеме таратты. Онда Мысырда туристік автобустың жарылысынан зардап шеккендер арасында қазақстандықтар жоқ делінген. Еліміздің батысындағы полигондарда снарядтар жарылуда. Бұл мәліметті Қазақпарат агенттігі таратты. Атап айтқанда, батыс өңірлік қолбасшылығының оқу-жаттығу полигондарында жарылмай қалған снарядтардан алаңдарды тазарту жұмыстары жүргізілуде. Оған инженерлік, саперлік бөлімшелер мен полигондық командалар, сондай-ақ жол талғамайтын әскери техникалар тартылған. Тазартуға жататын аумақтың жалпы көлемі 50 мың гектардан астам құрайды. Бұл Маңғыстау, Атырау және Ақтөбе облыстарына орналасқан Ауимаша, Бекет Ата, Есет Батыр және Қаратабан оқу-жаттығу полигондардың учаскелері. Полигондарды жоспарлы түрде толықтай тазарту жолына 2 рет жүргізіледі. Ал Шымкенттегі Нұрсат шағын ауданы нөсер жауын салдарынан су астында қалды. Нөмірі 47 үйдің бірнеше пәтерін су басып, тұрғындарды әбігерге түсірді. Көп қабатты үйдің 8-9 этажындағы пәтерлерге шатырдан су ағып, үй жабдықтары істен шыққан.
Сондай-ақ тұрғындар уақытша туыстарының үйлерін паналауға мәжбір. Себебі пәтердегі көрпе жастық жатын орын барлығы да жарамсыз. Сондай-ақ тұрмыстық техника сататын дүкендердің бірі де жауын-шашын салдарынан шығынға ұшырады. Айта кетейін, 18 мамыр күні Шымкент қаласында нөсер жауып, бірнеше жолды және тұрғын үйлерді су басқан болатын. Болжам бойынша алдағы күндерде ауа райы жаңбырлы болады. Ұлттық банк валюта саудасы туралы ақпарат жинайтын болады. Реттеуші қор нарығына осындай ереже енгізуді жоспарлап отыр. Ол үшін арнай комитет құрылады. Алайда әлі нақты жобасы бекітілген жоқ. Әзірге нарық ойыншылары ережені талқылап жатыр. Жаңа жүйе Ұлттық банк еркін валюта айналымына араласады дегенді білдірмейді. Шамадан тыс валюта сатып алушыларға санкциялар мен жаза қолданылмайды. Тек жағдайды бақылау үшін ақпарат жинап сараптама жүргізеді. Осылайша қаржылық тұрақтылыққа төнетін қауіп-қатердің алдын алмақ. Сонда еліміздегі банктер заңды тұлғалардың депозиттерінен қағылуда. Қазір барлық қаржы орталықтарының тек екеуі ғана депозит мөлшерін ұстап қалған. Өзгелері салымдарын жоғалтуда. Мәселен, ағымдағы жылдың алғашқы 90-ында банктердегі корпоративті салымдар көрсеткіші 2%-ға қысқарған. Жалпы осы мерзімде қаржы орталықтарындағы барлық салымдардың мөлшері 8,11 триллион теңгені құраған. Былтыр бұл көрсеткіш көлемі 3%-ға артық болған есеп бойынша. Бұдан бөлек бизнес сегментінің банктердегі депозит азайған. Былтыр барлығы 50,8% кәсіпкерлердің жинағы болса, биыл 48,7%-ға теңесті. Ал 2010 жылы тіпті 72,9% банк сақтауы болған. Қазақстан құқын шетелдерде және арбитраждарда қорғау үшін жылына 18 миллиард теңге қажет. Бұл туралы Әділет министрлігінің 2020-2022 жылдарға арналған бюджеттік бағдарламасында айтылды. Министрлік 18 миллиард теңгені заң қызметтерін қаржыландыруға жұмсамақ. Дәлірек айтқанда шетелдік арбитраждардағы дау-дамайларда және сот орындарында Қазақстан құқын қорғайтын заң кеңесшілеріне төлейді. Айта кетейік, соңғы 3 жылда шетелдерде елімізге қатысты 22 дау тіркелген. Қытайда жұмыс істейтін еуропалық компания иелерінің 53% бұл елде бизнес жүргізу күрделі деп шағымданды. Олардың айтуынша өндіріс көлемі азайған. Айлық өсіп кетті. Оның үстіне сауда шиеленісі кәсіпкерлердің тасын өрге домалатуға кедергі келтіріп отыр. Толығырақ Bloomberg сараптамасында. Былтыр сараптама жүргізген мамандар Қытайда жұмыс істейтін еуропалық кәсіпкерлердің 48%-ның бұл елде бизнес жүргізу қиын деп шағымданғанын айтқан болатын. Биыл бұл көрсеткіш 5%-ға артты. Қазір мұнда жұмыс күші бұрынғыдай арзан емес, сондықтан көп шығындануға тура келеді. Дегенмен қытайлар шетелдіктерге барлық жағдайды жасап жатырмыз деуден танар емес. Алайда жергілікті экономиканың әлсіреуі, жаһандық өсімнің баяулауы, сауда дауының шиеленісе түсуі мәселені күрделендіріп жіберді. Бұл жағдай басқасынан бұрын америкалық кәсіп кәсіпкерлерге қиын болды. Олар өз бизнесін көршілес Азия елдеріне көшіріп жатыр. Еуропалықтардың тек 6% ғана басқа нарық іздеуге кірісті. Еуропалық одақтың сауда палатасы сауалнамаға қатысқан кәсіпкерлердің 20% жергілікті халықпен технология алмасуға мәжбүр болғандарын айтып шағымданғанын мәлімдеді. Бұл жағдай химия, мұнай, көлік өндірісі және медицина, фармацевтика саласында кездескен. Дегенмен кәрі құрлықтан келгендер қытайлар инновациялық өзгеріс жасауға келгенде алдарына жан салмайтынын мойындаған. Респондент тердің 81% оған бәсекенің жандануы әсер еткенін айтады. Енді америкалық компаниялар Қытай нарығынан кетеді. Fox News телеарнасына эксклюзивті сұхбат берген Дональд Трамп осындай мәлімдеме жасады. Оның айтуынша, қазір ақш компаниялары өндірістерін Вьетнам сияқты Азия елдеріне көшіріп жатыр. Ақ үй басшысы оған Қытайды кінәлайды. Сонымен қатар ол Бейжіңдегі билікті аса мықты бәсекелес санайтынын айтады. Трамптың пікірінше, Қытайлар күллі әлемді басып алғысы келеді. Everybody knows that China's been... Баршаңыз, Қытай құрама штаттарды түрлі әділетсіздіктер жасап, бопсалап жатқанын білесіздер. Сол себепті біз ешқашанда 50-50 болатын келісім жасай алмаймыз. Бастапқыда біз жақсы ұсыныс жасап, мәмілеге келгендей болып едік, кейін олар құбылып шыға келді. Сосын біз олардың тауарларының баж салығын 25%-ға арттырдық.
Ал дүниежүзілік сауда ұйымның ережелеріне қарсы шығып, сауда протекционизмне бой алдырған ағы саясаты ақш экономикасына залалын тигізеді. Оның зардабын күллі әлем көретін болады. Біріккен ұлттар ұйымның Африкадағы экономикалық комиссиясының бұрынғы кеңесшісі осындай пікір білдірді. Оның айтуынша, бұл шиеленістің жеңімпазы Қытай. Бір жыл бір белдеу жобасының аясында күллі әлеммен сауда байланысын нығайтып жатқан Бейжіңдегі билік түбі халықаралық аренада негізгі ойыншыға айналады. Бүгінде ақштың тек Қытаймен емес, 100-ден аса елмен сауда тапшылығы бар. Олардың барлығына қысым көрсетіп, тарифті арттыру абырой әпермейтініз. Қытайды басқа нарық іздеуге мәжбүрледі. Мысалы, Африка, Азия, тіпті Латын Америкасы, мүмкін Еуропа елдері деп кете береді. Бұл жағдай қытайлардың олармен сауда және басқа да салалар бойынша қарым-қатынасын нығайтады. Тезінше олар америкалық нарық ұсынған импорттың орнын басады. Сауда шиеленістерінің салдарынан Huawei телекоммуникациялық компаниясы Google мен байланыс жасауды тоқтатты. Енді ол ашық қолданыстағы өнімдерінен басқасын пайдалана алмайды. Бағдарламамен қамтамасыз ету және технологиясын қолдану мүмкіндігі болмайды. Мәселен, бұдан былай Huawei-де Android мобильді операциялық жүйесі жаңғыртылмайды. Сонымен қатар, Қытай смартфонының иелері үшін Google Play мен Gmail электронды поштасын пайдалану шектеледі. Дегенмен бүгін Huawei менеджерлері америкалық чиптерсіз де қызмет көрсете алатындарын мәлімдеді. Естеріңізге сала кетейік, осыдан 5 күн бұрын Трамп ақштың ақпараттық коммуникациялық инфрақұрылымын қорғау үшін төтенше жағдай режимін енгізу туралы бұйрыққа қол қойған. Кейін сауда министрлігі ұлттық қауіпсіздікті сақтау үшін Huawei компаниясын қара тізімге енгізді. Дәл қазір Нұрсұлтан қаласында Қазақстанның экологиялық ұйымдар қауымдастығы еліміздің экологиялық заңнамасын өзгерту туралы дөңгелек үстел өткізіп жатыр. Біз арнайы сол шарадан маманмен байланысып, тағы қандай мәселе талқыланатыны жайлы білмекпіз. Ол экологиялық ұйымдар қауымдастығы басшысының төрағасы орынбасары Елдос Абақан мырза. Армысыз? Қайырлы күн. Елдос мырза, алғашқы сауал. Бүгінгі күнде енді қазір үлкен дөңгелек үстелге дайындалып жатырмыз. Бұл шараның негізгі аятында отырмын, аха. Мен сұрақты қоя кетейін. Жалпы осыған дейін қолданып келген экологиялық заңнамаға қандай өзгерістер? Тыңдап отырмын сіз сауалыңызды. Енді бұған дейін былтыр 2018 жылы арнайы экологиялық кодекс бойынша үлкен тұжырымдама қабылданды. 2019 жылы арнайы министрлік тарапынан жұмыс тобы құрылып, сол жұмыс тобының аясында біз экологиялық заңнаманы жаңғырту бойынша біршама жұмыстар атқарып жатырмыз. Осындай бүгінгі дөңгелек үстелдер арқылы біз осы салада қандай проблемалар бар, қандай жаққа біз жылжу керекпіз және қандай механизмдер енгізу керекпіз, осы жөнінде талқылау болады. Енді жаңа өзгертулер және жаңа өзгерістер жөнінде айтатын болсақ, әрине, бірінші осы экологиялық төлемдердің тиімділігін қамтамасыз ету. Бүгінгі күнде үлкен мәселе бар, себебі экологиялық төлемдер кейбір аймақтарда 5-10% ғана болса, барлық жиналған экологиялық төлемдердің көлемінен. Ал енді бүгінгі ұсыныс, яғни толыққанды барлық экологиялық төлемдерден жиналған қаражатты тек қана қоршаған ортаны қорғауға жұмсау бойынша ары қарай жұмысты жалғастырып, осындай іс-шаралы санын көбейту. Әрине, екінші мәселе осы кәсіпорындарды жаңғырту мәселесі, оның ішінде қолжетімді жаңа технологиялар енгізу. Сіздер білесіздер, көп жағдайда негізгі өнеркәсіптік өндірістік қалалардағы ең үлкен проблема ауаның ластануы. Ауаның ластануы осы кәсіпорындардың толыққанды емес жаңғыртуына байланысты. Сол себепті әлемдік осы ОСР мемлекеттерінің тәжірибесі бар, яғни қолжетімді жаңа технологиялар енгізу. Осы технологияларды кәсіпорындар енгізу, одан бөлек арнайы, яғни заңнамалық негізінде біз осы алдағы 3-4-5 жылға немесе 10 жылға арнайы индикаторлар бекітсек, онда біз нақты түрде мысалға қоғам болсын немесе азаматтар болсын көретін болады, қаншалықты экологиялық тиімді іс-шаралар атқарып жатыр кәсіпорын тарапынан және қаншалықты қанша жылда ауаның жағдайы немесе судың ластануы жақсарады. Одан бөлек әрине тағы да бір жаңалық ретінде автоматтандырылған экологиялық мониторинг енгізу. Себебі көп жағдайда бүгінгі күнде мониторинг тек қана біз қазгидромет арқылы көретін болсақ, енді барлық осы
кәсіпорындардың экологиялық мониторингі автоматтандырылған құрылғылар арқылы жалпы халыққа, жалпы қоғамға қол жетімді болады. Және де соңғы және үлкен жетістіктерін бірі, біздің ойымызша ол әрине осы экологиялық қоғамдық бақылаудың күшейту. Себебі көп жағдайда біз білеміз, қоғам тарапынан экологиялық мәселе бойынша наразылықтар болып жатады, ұсыныстар болып жатады. Ал енді осы механизмді күшейту арқылы біз ең алдымен, былай қарағанда, әр адам өзінің даусы болады. Қаншалықты ол, мысалы, тұратын аймағында проблема бар, ол проблеманы қалай шешуге болады, қандай ұсынысы бар, осы жөнінде айталады. Және де ең соңғы айтып кететін, сіздер білесіздер, осы экологиялық заңнамада қоршаған ортаға әсер ету жөнінде арнайы жоба жасалады. Бүгінгі күнде ол жоба жасалғанда тек қана бір-ақ рет қоғамдық талқылау болады, сол қоғамдық талқылаудың негізінде ғана кәсіпорын өзінің, яғни болашақ, яғни іс-шараларын атқаралады. Ал енді жаңа заңнамалық кодексқа сәйкес тек қана қоғамдық талқылау бір рет болмайды, ол бірнеше рет болады, әр этапта болады. Мысалға кәсіпорын, мысалға өзінің бір үлкен өндірістік жұмысын атқарардың алдында, жер алардың алдында қаншалықты экологияға өзінің әсерін тигізеді. Түсінікті, Елдос мырза. Ол кәсіпорын барлығы, яғни жұмыс істегенде қаншалықты зиян етеді. Одан кейін осы Енді біздің ойымызша осы жылы кодекс парламентқа кіреді, келесі жылы немесе 21-ші жылы кодекс жұмыс істейді деп ойлаймыз. Енді сіздерге сәттілік тілейміз. Енді өзіңіз түсінесіз, бізде тікелей эфир болғандықтан уақыт шектеулі. Құрметті көрермен, айта кетейін, бізбен тікелей байланысқа шығып сұрақтарымызға жауап берген экологиялық қауымдастықтар төрағасы басшысының орынбасары Елдос Абақа мырза.